Және ауа райы мәліметі бүгіннен бастап еліміздің бір қатар аймақтарында ыстықтың беті қайтады. Әсіресе алдағы үш күнде солтүстік батыс және орталық Қазақстанда ауа райы күрт өзгеріп жауын шашын көбейеді. Желдің де екпіні күшейеді. Қазгидрометтің мәліметі бойынша аталған өңірлердегі температура 30-35-тен 15-20 градусқа дейін төмендейді. Ал оңтүстік аймақтарда күн ыстық болып жоғары температура сақталады. Республиканың оңтүстік және оңтүстік шығыс аймақтарында жоғары температура сол қалпы сақталады. Дегенмен 5-6 тамыз күндері температура аздап төмендейді.